Жан түршігерлік жағдай. Жамбыл облысында 54 жастағы әйелді туған әпкесінің иті талап тастаған. Куәгерлер зардап шеккен әйелдің сау жері қалмаған дейді. Айтуларынша, оқиға орнына келген тәртіп сақшылары да қабаған иттің қасына жолай алмай, бір сағаттай тұрыпты. Ал дәрігерлер келіншектің жарақаты ауыр болғандықтан, ажалдан арашалай алмадық деп отыр. Еккештің арасында көшені басына көтере шыңғырған әйелдің ашшы даусы шығады. Оны естіген маңайдағы Мұхымел көмекке шақырған үйге қарай жүгіріпті. Барса көршігідің питболы бейтаныс әйелді әрбері сүйрелеп, талап жатқан. Содан бірі күрек, бірі сүймен даласала итке атылған. Алайда төбет жабысқан жерін жағалап жылжи беріпті. Тіпті жедел жеткен тәртіп сақшылары да қабаған итті адамнан ажыратып алуға қорқып бір сағаттай тұрған. Ал кейінірек келген бір полицей бірден тапаншасын алып питбульге оқ жаудыра бастапты. Бір атқанда тиді, бірақ өлмеді, үйге қашып кетті. Итті қамап қойып итеріп тұрды. Скорыйға жүгіріп кіріңіздер деп бәрі ана кісіні алып шығарып барып қайттан ит шығарып сөйтіп итті атып. Зардап шеккен 54 жастағы әйел түрлі дене жарақаттарымен осы облыстық ауруханаға жеткізіледі. Ақхалаттылар оны жедел жансақтау бөліміне жатқызыпты. Алайда оған ешқандай көмек көрсете алмаған. Сөздерінше қатты қорқып қалған науқас 2 литрдей қан жоғалтқан, соның салдарынан итке таланған әйел тілге келмей көз жұмып дейді дәрігерлер. Науқас өте көп қан жоғалтқан. Қан көп кеткендіктен шок алған. Бұл ауыр травматикалық жарақат пен қан жоғалтудан шошынған деген сөз. Қазір марқұмның денесі зерттеу жүргізу үшін сараптамаға жіберілді. Қазір бұл іске қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Айта кетейік, адамды ажал құштырған ит бұған дейінде 2 адамды талаған екен. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.